түркістан облысында тауда адасып қалған төрт адам құтқарылды демалушылар кеше күндіз сусынген көлінен алтын дән демалыс орталығына қарай жолға шыққан қайта оралмаған соң жақындары төтенше жағдайлар қызметіне хабарласады саяхатшыларды іздеуге он құтқарушы кинолог полиция және ұлттық парк қызметкерлері жұмылдырылған іздеу тобы жоғалғандарды түн ортасында құлыншақты тау шатқалынан тапты барлығы аман есен айтуынша олар тұманда адасып қалған